Қарыздың кесірінен туыстар қырық пышақ болып, жан достар жаға жыртысып жүр. Борыштың батпағына батқандар тіпті туған бауырлармен де араласпай кеткен. Бүгінде кім кімге қарыз емес, сіз біреуге, ол банкке кіріп тұр. Саруайымға салатын сергелдеңнің соңы соттасумен тынып жатады дейді Фемида Көлдері. Сюжет көрейік. Қарыз беру қиын емес, қайтарып алу сары уайымға айналды. Бүгін банк алдындағы қарашан миллиондаған қарызы былай тұрсын. Туған туыс, келін мен ене, аға мен іні арасында жүретін қолма-қол қарыз өзекті дейді заңгерлер. Сарапшы Айша Уалилованың сөзінше, жақын адамдарының қарызына қатысты күніне 6-7 хат келіп түседі екен. Сотқа жолданып, арты даудамайға айналғанда жетерлік дейді ол. 8 арыз түсе, соның 6-ауы, 7-ауы осы қарыз өндіру бойынша. Туысым еді, ағайным еді, бауырым еді, досым еді. Қолымда ақшамды айламды беріп қойдым. Енесімен келінің арасында, ағасымен інісінің арасында, достарының арасында деді. Қарыз беру, қарыз ала алмай жүру, ол қазіргі түнде үлкен бір ауқымды проблема болып тұр шындығында. Ал қарашаның пікірінше туған туыстардан гөрі таныстар ақшаны қайтаруға асықпайды. Туыстарын бәрі қайтарады да, былай знакомыйлар көп естімейді. Ешқайда жүгінбеймін. Садақа деп жүреміз, беріп қайтармаса. Туыстарым емес, таныстарым қайтармайды. 1000 доллар. Сонда сомада болды. Жоқ, мен қарызға бермеймін деген принцип. Ер азаматтар қайтармайды, рақаттан. Әлше тут, живут и здравствуют дейді ғой. Бұл маған қарыздар. 2 жыл бұрын жылқыны сатып едім, соның ақшасын беремін деді, әне міне деп жүріп кетті. Бұл бейнеролик әлеуметтік желіде қызу талқыланды. Байқағанымыз, марқұмның мойнында қайтарылмаған қарызы болған. Мұндай жағдайда жалпы берешекті сұраған дұрыс па жоқ па, дінтанушы пікірін білдік. Жалпы бізден шариғат бойынша қайтыс болған адамға мынандай сұрақ қойылады. Бұл адамға, бұл адамның мойнында қарыз бар ма еді? Қандай бір адамдардың берген бері емес мүлкі бар ма еді? Егер ондай жағдайда ол адам өзі қайтармаған болатын болса, оның артында дүние мүлкі қалады. Мұрагерлік деген нәрсе бар. Мәселе, адам егер өлген кезде артында мүлік қалдыратын болса, алдымен сол мүлікті мұрагерлерінің арасында бөлмей тұрып, қарыздары қайтарылады. Яғни, мысалы, менде көлік қалды дейік, сол көлік сатылады, қарыздар беріледі, содан қалған ақша артында қалған мұрагерлеріне бөлінеді. Ал банк алдында берешегі бар азамат қайтыс болған жағдайда оның қарызы кім өтейді деген сұраққа мамандар бүйдеп жауап берді. Мысалы үшін қайтыс болған адамның қарызы 15 миллион болса банктің алдында, ал ол қалған мұраның құны тек қана 5 миллион болса, сол 5 миллион құн мөлшерінде қана мұрагерлер мұра қалдырушының борышын өтейді. Ал егер мысалы үшін қайтыс болған адамның баласы келіп, мен мұраны алмаймын деп мұрадан бас тартатын болса, ол мұра қалдырушының қайтыс болған адамның қарызын өтеуге міндетті емес. Сарапшылардың пікірінше, қарызды көбі ер азаматтар қайтармайды. Оның 80%-ға жуығы соңында бір-бірімен араласпай тынатын көрінеді. Тоқ етері ең дұрыс шешім қарыз бермеу дейді сарапшылар. Гүлназия Жалғасқызы, Евразия бірінші арнасы.